Сені тәтті көрем жаным сейіп, тыңдаймын тыным алмай жанып кейіп. Ілияс Жансүгіров. Армардақ тағайын жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы күйші, композитор Қуаныш Нүкішев. Нүкішев Қуаныш Оралбекұлы, күйші, композитор. 1980 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында дүниеге келген. Алматы қаласында Ахмет Жұбанов атындағы музыка мектебінің түлегі. Құрманғазы атындағы консерваторияны бітірген. Қазір Алматы облысы Талдықорған қаласында Сүйінбай атындағы филармонияның сазген ансамблінде домбырашы. Махаббат, туған жер, сезім тақырыбындағы 20-ға тарта туындының авторы. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік, қош көрдік. Біздің хабарымыздың негізгі мақсаты ұлттық өнерді дәріптеу, оның ішінде орындаушыларды, композиторларды таныту. Бағдарламамыздың бір санын өзіңіздің шығармашылығыңызға арнауды жөн көрдік. Әңгімені енді әріден бастайықшы. Жалпы көп күйшілер, сазгерлер бұл талант нағашымнан дарыды деп жатады. Біреулер әке жолынан келді деген сияқты, әкемнің аманаты деп айтып жатады. Сіз өзіңіз күйшілікке қалай келдіңіз? Енді біріншіден сіздермен жүздесіп отырғаныма шын жүректен қуаныштымын. Осы бағдарламада жалпы қазақтың ән мен күйі қоржындарыңызға толы болсын, жаңалықтарыңыз көп болсын деген келеді. Бүгін енді сұхбатымызға сәттілік тілей отырып, енді негізі және өзіңіз айтып өткендей, бұл күйшілік менің атам өте деген күйші атам болған. Сол кісіден дарыдыма деп өзім ойлаймын. Енді ол жайлы қазір сіздерге өзім айта өткенді жөн көріп отырмын. Мына өзім Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында дүниеге келгем. Сол жақта оқып, сол жақтан дәріс алып, алғаш рет жаңағы домбыраны қолыма ұстатқан Асқарбек Қайрылап деген азамат болатын, музыка мектебі болды, Жәрмек Кәрменов атындағы деген. Одан келе Ахмет Жұбанов атындағы музыка мектебінде оқыдым. Ол жақта Құбыш Мұхитов деген профессордан сабақ алған болатынмын. Сол мектепті бітіргеннен кейін Алматы қаласы Құрманғазы атындағы консерваториясын оқып, ол жақта профессор Мұқаман Сүлейменұлы Қалауовтан бітірген болатынмын. Енді жалпы осы өнер жолында жаңағы отырар саз оркестрі бар, Құрманғазы оркестрі бар, сол салаларда жұмыс жасадым өзімнің мамандығым бойынша. Кейіннен басқа салада жұмыс жасадым, бірақ енді өзімнің осы домбырамды серік етіп, мұңайсам да, қуансам да жанымда деп, өмірім, өнерім деп осы домбырамен қазіргі уақытта осы Алматы облысы Сүйінбай атындағы филармониясында сазген ансамблінде қызмет жасап отырмын. Бәрекелді. Енді өзімнің енді жеке енді күйшілігіме келетін болсақ, жаңа өзіңіз айтып өттіңіздер, өзімнің атам енді ол кісі кезінде аға сұлтан Құнанбай әкесіне ас берген кезде сол уақытта жаңағы жан жақтан күйшілері бар, басқа да жаңағы тойға қатысатын, асқа қатысатын өнерпаздар бар. Сол кездерде менің осы күйші деген атам Тәттімбет Қазанғабұлы менен күй тартысқан екен дейді. Бұл енді сол ауыл ақсақалдардың айтуыменен жалпы ауыз әдебиеті бойынша осы уақытқа шейін аңыз әңгіме келіп отыр. Сол күйші өте атамнан дардыма деп өзім ойлаймын. Неше жасыңыздан бастап тартасыз? Енді бала кезімнен осы домбыраға әуес болдым. Кішкентай кезімнен енді мектеп қабырғасында жүргеннен бастап күй шығаруды қолға алдым. Енді жалпы өзімнің шығармашылығым, күйлерім өзімнің енді өмірмен байланысты деп айтса да болатынмын. Балалық шақта шығарған күйлерімнің өзі мысалы. Сол кездегі бір балалық бір тәтті кездер болады ғой, міне сондай кездерді жаңа еске түсетін, мысалы өзімнің жаңа күйлерімді бір қопарып қарап жатамын, мысалы архив дейді ғой, мысалы сол бойынша 20-ға тарта күйіңіз бар, иә, 20-ға тарта күйім бар. Әр күйдің атауы өзінің жаңа уақытыменен байланысты. Яғни балалық шақ деген кезде мысалы балалық шақта шығарған күйім бар. Одан мына Алматы қаласына Ахмет Жұбанов мектебінде оқып жүрген кезімде жаңағы туған жерді, кіндік тамған жерінді сағынып, сағыныш деп мысалы шығарған күйлеріміз бар. Бәрекелді, ендеше әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, бір күйіңізді тыңдап алайық.
қазіргі тыңдайтын күй, бұл күйші өте деп аталады. Жалпы осы менің күйлеріме өзімнің бауырым қазіргі жаңа айтып өткенде Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында Абай музей үйінің басшысы ақын журналист өзінің ақындық жолдарыменен менің күйлеріме шығу тарихын өлең жолдарыменен сипаттап берген болатын. Ол азаматтың аты Нұржан Байтөс болады. Сол бауырымның осы күйдің шығу тарихын өлең жолдарымен сипаттап берген жайлы сіздерге соны оқи өткім келіп отыр. Дүние баянды ма, біз қырмаған, сірә өмір сүреміз түрмекпенен, соңында сөзі тіл із қалмаған, бұл фәниге кім келіп кім кетпеген, бұл уақыт ат тұяғы тасырлаған, мән болмаса болмайды байлауында, шындық көп шымыртылған, ашылмаған, шежірелі Шыңғыстау қойнауында. Еншісін ұл түнері еселеген, күй құдірет, күй мұра ғажабымда, күйші қалған тарихта өте деген, ұлы дала жаңғырған шанағында. Қос ішегі бесіктей тербетіліп, пешенесі жазылған пернесінде, өте шерткен күй қалды елде тұнып, күй аламан тірліктің көмбесінде. Аға Сұлтан Құнанбай арқыраған, шариғатты жанына дос көріпті, берекет бар жиғанын сарқымаған Өскенбай әкесіне ас беріпті. Бұл асқа күйшілерде ағылыпты, арқаланып, күй төгіп жалын кешті, төрінде сарарқаның табылыпты, сан тарапқа айтылған сауын дестіп. Өнерін бұл халықты нақ сүймек бар, елдің тілі күйдегі жалын саздар, шертпек үйдің шебері Тәттімбет бар, күй тартысқа түсіпті дауылпаздар. Қос шек құйқылжыса тереңінде, тыңдарманың жанына өзек берді, жекпе-жек домбыраның көмейінде Тәттімбет пен Өтеге кезек келді. Шебері шертпек үйдің төкпелетіп, төкпек үйдің аққанда шырын балы, аңызы бұл тартыстың төкпек етіп, қос күйсі қос шектей құйындады. Саусақтар шанақ соққан жаншыталып, тыңдарманың рахатына қандырады. Сол мезетте күйшөте әдіс тауып, жалаң аяқ шертіпті домбыраны. Асыл сөз айтуға да ақыл қажет, дарын енен тек дарын талас алған. Болмаған бұрын соңды уақиға деп, домбырасын Тәттімбет қоя салған. Мінекей, бабалардың парасаты, біздерге мирас болған жан нұры, олардың маңғыз таулар аласатым, таусылмайтын мәңгілік тағылымы. Бәрекелді.
Беу шыркын шайдан алып отырыңыз. Күйіңіз де ерекшекен, оның тарихында баяндау тәсіліңіз ерекшекен. Енді соған күшкене тоқталсақ, таңағы ақын ағаңызға тапсырыс бердіңіз бе? Әлде сіздің күйіңізді тыңдағаннан кейін өзі арқаланып, солай өлең шығарды ма? Енді бұл енді туған жерімде болғаннан кейін өзі сол жердің тумасы. Сол жердегі 508 атауы бар мекенде жаңа ұзын сүлемді Шыңғыстау деген тау бар. Сол тауды таудан өзім кішкентай кезімде әкеміз сол таудың ішінде тәрбиеледі. Жаңа өзімен бірге жаңа жылқыға барған кезде де алып баратын, болмаса жаңа аңға шыққан кезде де өзімен бірге ертіп алып баратын. Міне сол жерді көрген азаматқа өзім арнайы өзім ұсыныс тастаған болатынмын. Ұсыныс жасадым енді. Жұп болсын, тағы бір күйіңізді орындап берсеңіз көрерменге. Бәрекелді. Енді келесі орындалатын күй, бұл Әсем дала деп аталады. Бұл енді осы Жетісу өңіріне, осы жер жаннаты Жетісу дейді ғой енді, осы өңірдің табиғатына, осы енді көптеген жер атауларын енді мен естеймін, бірақ әлі көзімен әлі көрген жоқпын. Бірақ неше жыл болды біздің өңірге көшіп келгеніңізге? Енді бір 7 жылдан асты, 7 жылдан асты. Осы жақтың табиғатына сондай үлкен әсерленіп шығарған күйім болатын. Бұл енді бұл күйдің атын Әсем дала деп енді айта кеткенді жөн көріп отырмын. Бір жұмыстан тыс уақытта жалпы менің шығармашылығым менен қазіргі осы азамат мына мәдениет басқармасының бастығы Мәрлен Қапашұлымен бірге осы кездесіп менің шығармашылығыммен танысқан болатын. Сонда өзімнің жаңағы күйлерімді ойнай келе осы орындалатын Әсем дала деген күй қазіргі атаусыз барған болатын. Бірақ жаңағы жерге осы өңірге арналған жайлы біраз мағлұмат берген болатынмын. Өзім арнайы қолқа салып сол азаматқа осы күйдің атын сіз қойып берсеңіз деп ұсыныс жасаған болатынмын. Ол кісі бір ауыздан бұл күйдің атын Әсем дала деп қойған болатын. Сол күйді сіздерге орындап берейін.
Бәрекелді. Енді бұл күйдің де шумақтары бар ма? Бұл күйдің де шумақтары бар. Оқып берсеңіз бізге. Оқып өтейін. Алатау айбыныңа барма күмән, арқар мен аққар омас тауларыңнан, жұмағы бұл қазақтың жерұйығы, жетісу айналайын бауларыңнан, алагөл балғашымның аралығы, саулаған көк аспаннан дала нұры, сыңсыған сексеуілі бұл өлкенің бесікті тербеткендей ана міні. Тянь-шанды замандасым көріп бедің, жемісін орманынан теріп бедің, ақындар жырға қосқан жалықпастан, жетісу жер жәннаты көріп келдің. Алмасы, перизаты, паң даланың, келмейді сырымды айтып саудалағым, қырам болып тумасам да қанатым бар, әсемдік қайдан біткен таңғаламын. Көрмесем көк құшқандай мазатыным, дертім бар сағынғанда қозатығын, ат байласа қазығы алтын біткен, жаза кәні сұлу өлкем жаз ақыным деп сипатталған болатын. Енді ақын досыңыз біздің өлкен көрген сияқты жазыпты ғой, тура көргендей. Қанша рет болды біздің Жетісуда? Ол азамат па? Ол азамат осы бір әз жылдар бұрын осы қалада онлайн арқылы бір ақындар сайысы болды. Сол сайыста бір келіп тамашалады ғой деймін. Болмаса жағы жел арқылы көрген шығар деп ойлаймын азаматтан. Керемет. Енді әңгімеміздің ауанын сіздің шабытыңызға қарай бұрсақ, жалпы өз айтып жатады ғой, өнер адамдары, композиторлар болсын, ақындар болсын, шабыт күй таңдайды деп жатады. Мысалы, кейбіреулер бір қатты қиналған кезде келеді шабыт, немесе бір нәрсеге қатты қуанғанда дейді. Кейбіреулер отырамда өзімді жаңағы мәжбүрлеймін, жазу керек деп деген сияқты, сондай кісілерді де кездесті. Сізде қалай, шабыт қалай келеді? Менде шабыт, жалпы шабыт болмаса күй болмайды өзіңіз, білесіз. Кейбір енді күйшілердің жаңағы күй шығару тәсілі мына өзі өткен ғасырдан бері келе жатқан күйлердің жалпы құрылымын алсақ, бас буын, орта буын, саға деп бөлінеді. Одан қайталан жаңа аяқталу деген сияқты. Сол жаңағы тәртіппенен күй шығаратын мысалы күйшілер. Енді қазір еркіндік. Енді шабыттың өзі бір жаңағы күйшінің бір үлкен әсер алуынан ба деп ойлаймын. Себебі өзім сапарда көп жүргенде жақсы көрем. Бір үлкен жаңағы сауын тойлар болады, болмаса жаңағы бір бұрын соңды көрмеген табиғат аясы болады мысалы. Солардың әсер алып шабыттанып шығарам. Яғни жаңа дүниелерден шабыттанып? Иә, жаңа дүниеден шабыттанып, өзіңіз айтып отырғандай. Енді шабыттың да енді қарасаңыз кейбір уақыттарда адамға өзі шабыт келмей қояды. Мысалы, біраз уақыттан бері күй шығаруға мүмкіндігім болмай, жаңа шабытым болмай, күй шығаратын кездерімде болмай қалған кездер болады мысалы. Әркімге енді әртүрлі, бұл қалай айтсам болады, жүректегі көрікті ой ауыздан шыққан кезде көрікі кетер дейді ғой мысалы. Сол сияқты жүректегі жаңағы бір әуенді тілмен жеткізе алмасақ та енді бір тылсым дүние, домбыра арқылы енді жеткізіп отыратын жайларымыз бар енді. Бәрекелді, жазарыңыз таусылмасын. Енді сіздің күйлеріңіздің арасында шабыт деп аталатын туынды бар екен. Шабыт. Сол туралы айтсақ. Вот шабыт жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап ретінде осы біраз уақыттан бері күй шығаруға мүмкіндігім болмай, сол уақытта шабытым келіп, шабыттанып шығарған күйім болатын. Ол енді Нұртас Нұржан бауырымның өзінің өлең жолдарымен сипаттап берген, сіздерге оқып өтейін. Май шамның әлсіз нұрындай, сағымның мөлдір сырындай, тәңірден түскен құдірет, кетермін сені ұғынбай, шұғылам сиқыр шуақты, үркердей үміт ұзақтым, жаншиды жүрек кеудемді, диірмен тасы сияқты, шырмалған ойым ширамай, қазыққа қаққан бидадай, жалындай лаулап құдірет, келсеңші енді қинамай, келсеңші төгіп нөсердей, дауысыз
Дауысыз ғайып кеселдей, арнаға симай сол шабыт, ағызып мені кетердей, семсердің қайтпас жүзіндей, ұстаның соққан бізіндей, бөлеші мені ләзатқа, әңірдің жортқан ізіндей, пернеме пернем жалған бай, тиектен түскен армандай, адамның тілі жетпеген, домбыра тілі балғандай деп, өлең жолдарыменен сипаттап берген болатын. Енді бір айта кететін жай, бұл шабыт күйі менде екі домбыраға арналады. Жалпы өзімнің шығармашылығымда жаңа жеке домбыраға арналған күйлер бар. Екі домбыраға сосын кейіннен осы жаңа фольклорлық ансамбльге арналған күйлерім бар. Оркестрге түсіріп отқан түсірілген күйлеріміз бар. Соның ішінде мен бүгін осы шабыт күйінде сіздердің осы бағдарламаларыңызға алып келіп отырмын. Екі домбырада ойналады. Бұл күй хабар соңында тыңдайтын боламыз. Әрине, әрине. Бұл енді екі домбыраға арналған күй көбінесе қазіргі осы желі арқылы тыңдармандарым көп деп айтуыма болады. Себебі екі домбыраға арналған күйлерім көбінесе сұраныста. Желі арқылы хабарласып осындай екі домбырадағы күйлерімді естіп халықтың өзінің пікір лебіздерін жазып жатады. Тұрақты тыңдармандарыңыз. Иә, тұрақты тыңдармандарым бар, иә. Және де өзімнің әріптестерім болмаса, жаңа үлкен оқу орнының студенттері, мектептің оқушылары осы екі домбыраға арналған күйлерімді ойнап жатқан кездер көп болады. Және де өзім Қазақстанның түкпір-түкпіріне таратып берген болатынмын. Яғни жақсы насихатталып жатыр дейсіз. Жақсы насихатталып жатыр, иә. Енді тағы бір осы екі домбырамен орындалатын ғашықтық күйі деген күйіңіз бар екен, иә. Соған тоқталсақ, енді кез келген жалпы шығармашылық адамның, кез келген адамның өмірінде бір осы сезім жүреді ғой, ғашықтық. Әрине. Жалпы Абай атамыздың өзі де айтты ғой, ғашықтың тілі тілсіз тіл деп. Енді осы тақырыпқа тоқталсақ, енді ғашықтық күйі дейтін өзінің аты затынан сай, өзі жалпы Алла Тағала адамды жұп-жұрмен жаратып қояды. Бұл күй өзімнің жағы екі баламның анасы Жанжарыма арналады. Бәрекелді. Жанжарыма арналады. Енді өлең сөздерін мен сипатталған, соны сіздерге оқып өткенді жөн көріп отырмын. Ай сәулесі сияқтанған жарығым, албырт күннен ақ жүзіңді таныдым. Таныдым да іңкәр болдым таймастай, жүрек қылым тербетеді назының. Сүйу менен құрмет бөлік тегінде, сүйсең сәулем арбау сөзге жеңілме, алшаң басқан тағдырдың көп сынығы, ал тағдырым жазылу тұр көзіңде. Құрмет бөлік, құрметтің де құны бар, оның сырын сүйген ұқпай кім ұғар. Бірақ ауыз жүрегімнен айналдым, жұбанышым мендік жақан шалынар. Асыл жарым перзентімнің анасы, көздерімнің сендер ақпен қарасы, ширық қанда шипашымын жаныма, дерт дегенде дем салатын дауасы, махаббат та, сыйластық та, құрмет те, сүймегенде күймегенге міндет пе, өздеріңді қорғап өтем жан кешті, өмір аты аласапыран дүрмекте, жүрегіңе тек сезімді жинаған, жұпарласқан жалғыз менің ибалым деп. Өлең сөздермен сипатталған. Бәрекелді. Қуаныш мырза, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Алдағы минуттарда Қуаныш ағамыздың екі күйін, ғашықтық күйі және шабыт атты туындыларын тыңдайтын боласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Шаңырақтарыңыздан Қазақтың ән мен күйі үзілмесін.